Жылдан бастап мал басында шектеу қойылады. Салаға жауапты министр кеңесшісі Төлеутай Рахымбаев заң жыл соңына дейін парламентке енгізілетін жеткізді. Құжатқа сәйкес енді елді мекен ішінде отарлаған қой, табын, сиыр не үйір жылқы ұстай алмайсыз. Жаңа талап қалалық жерден бастап шалғайдағы ауылдарға да қатысты. Төрт түлікті ауыл шетінде не жайлауда бауға тура келеді. Осылайша билік елдегі санитарлық талаптарды күшейтпек. Бүгінде ауылдағы 8 миллионға жуық ағайынның тек 500 мыңы тұрақты жұмысқа орналасқан, қалғаны өлместің күнін кешуде. Жұмыссыздық 90%-ға жетіп, айлықтары орташа көрсеткіштен 2 есе төмен дейді мамандар. Билік назарынан тыс қалған бұл шаруаларды қолдауға арнайы субсидия бөлінбек. Ол үшін фермерлер бірігіп кооператив құрулары тиіс. Да, қосалқы шаруашылық туралы заң қабылданады дегеннен бері ауылдағы ағайын мәселенің соңын күтіп, іштен тынып отыр. Кей нормаларына кібіртік деп те қалды. Заң жобасын әзірлеушілердің кәсіби біліктілігіне күмән келтіргендер де бар. Тіпті бұдан ауыл халқы күн көрісінен қағылады деді тағы бір топ. Заңның қабылдануы ауыл шаруашылық өнімдерінің сапасына қалай әсер етеді? Жалпы бұдан не өзгереді? Дәл осы тақырыпты қозғау үшін бізге студияға ауыл шаруашылығы министрінің кеңесшісі Төлеутай Рахымбеков мырза келіп отыр. Төлеутай мырза, келіңіз, армысыз, төрлетіңіз. Біздің студияға уақыт тауып, сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын. Отырыңыз. Саламатсыздар. Сонымен жаңағы басты мәселе, мал басына шектеу енгізілсе, ауылда ағайын күн көрісінен айырылып қалады ма? Біріншіден айта кетейін, Қайырбек, заң жобасында ешқандай бірде-бір сөз жоқ, малдың санына шектеу қойылады деген. Жеке меншікті азаматтарымыз қанша мал ұстаса да өз құқығы бар. Ол үшін ата заңымыз конституцияда да көрсетілген, жекеменшік мүлік конституция қорғайды. Сондықтан ешқандай шектеу туралы ондай сөз жоқ. Бірден айта көтеру. Бұны көбінесе жаңағы өзіңіз айтқандай әлеуметтік желілерде көбінесе айтылып нетеді. Былайша келген кезде бізде сараптама жұмыстарын жасап көрдік. Кім қай жерден шығып отыр дегенде, мысалы көбінесе қала сол қосалқы дейміз, менің өз ойымша отбасылық шаруашылыққа ешқандай қатысы жоқ адамдардың пікірлері. Мысалы осындай шектеу қойылып жатыр, басқа деп. Басқа екінші жағынан келетін болса, ол ауыл елді мекендердің ішіндегі ұсталынатын малдың санында, иә, оны нормативтерге сәйкес қарастыру керек. Оның өзін ол нормативтерді бекітетін сол ауыл тұрғындарының өздерінің жиналысы. Яғни ауылдың ішінде шектеу болады мал санына байланысты. Ауылдың ішінде тазалық үшін, санитарлық гигиена үшін, одан кейін ауылдың маңайындағы жайылым жерлердің жаңағы экологиясы. Енді күніде мысалы жайылымға 100 сиыр шықса, ол ауылдағы маңайындағы жайылымның жағдайы бір болады да, ал егерде 1000-2000 сиыр шықса не қалады жерден? Яғни санына қалай шектеу қоясыздар? Ол нормативке байланысты. Тиісті мысалы ветеринарлық, санитарлық, зоотехникалық нормативтер бар, соған негіз жасай отырып, тағы да айта кетейін, оны қабылдайтын сол ауыл тұрғындарының өздерінің жиналысы. Яғни қалғанын жайлауда ұстауға тура келеді. Қалғанын ауылдың сыртында оған толығымен құқығы бар. Үш жолы бар. Мысалы, біріншіден бүгінгі күні шаруа қожалықпен айналысып жүрген азаматтармен келісім шартқа отырып, мысалы, міне мен сенің 100 сиырымды, өзімнің 100 сиырымды саған беремін жалға, соның мысалы 30 бұзауы сенікі, 70 менде болады. Ондай келісім шартқа отыруға болады. Екіншіден, не болмаса жаңағы малы бар азаматтар өздері шаруа қожалығын тіркеп, өздері жаңағы кәсіпкерлікпен айналысуға болады. Ал үшінші жолы қазіргі мүмкіншілік тудырып отыр қазіргі заңдар, мысалы кооператив құру. Сол ауылдың тұрғындары қосалқы шаруашылықтар бірігіп мысалы кооператив құрып, сол кооперативке ауылдың сыртына шығарып, мысалы мал бордақылау алаңын, не болмаса сүт фермасын ашып, әр сиыр мысалы өзі жекеменшік, мысалы өзінің иесінің атында қалады да, бірақ ұстаған кезде малды асырау басқасы кооперативтің міндеті болады. Енді жайылымдық жерлердің тапшылығы ескерілді ме бұл жерде? Жаңағы кооперация дәл осы проблеманы шешуге жолы бар мысалы. Енді жер жоқ дегенде біз сол ауылдың маңайындағы жерді айтамыз ғой, мысалы 5 шақырым жерлерде. Ал жалпы енді жайылымды айтып жүреміз ғой, мысалы 180 миллион гектар жер бар Қазақстанда. Соның бүгінгі күні пайдаланып отқаны әрі кетсе 60-70-80 миллион гектар ғана. Енді осы ретте сіздің назарыңызға осы заң жобасына қарсы пікір білдіріп жүрген, жалпы бұндай саясат қажет емес деген Шопан ата ұлттық мал өсірушілер қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаевтың пікірін де назарыңызға ұсынса, құрметті режиссерлар, бізге қосып жүрсеңіздер.
ауылдан бір жағы бір екі сиырдан басқасының барлығын ауылдың сыртына шығарып тастама ғой бар. Бүгін ғана шаруалар маған хабарласып жатыр. Сіздер сенесіздер ме, сенбейсіздер ме? Мына облыстық әкімшіліктер қазір қаражат бөле бастады жемшөп субсидиясына. Соны енді бере алмай отыр. Өйткені Қарашөкеев министр қол қойған ережеде грубейші қателіктер кеткен. Шаруалар өздерінің жемді сатып алғанына қыруар бухгалтерлық документ. Одан қалса электронный счет фактура дегенмен өзінің мал жемшөбін дәлелдеу керек дейді. Сондықтан бұл болмайтын дүние. Оны айтарыңыз болса. Енді бұл азамат өзі бір күні бір ойда айтады, екінші күні екінші ойда айтады, өзі бір тұрақты бір пікірі де болмайды. Сондықтан бұған бірде бір жауап беруді өте қиын нәрсе. Бұл енді жемшөп субсидиясына қатысты басқасын деп айтуға болады. Мысалы, бүгін бірдемеге жүгіреді, ертең екіншісіне жүгіреді. Ал енді мал жемнің шөбіне жаңағы субсидиясына келетін болса, менің ойымша жалпы егер де нақты шаруалармен сөйлесетін болса, ұзақ мерзім туралы қандай көмек керек мемлекетке десеңіз, мемлекеттің атынан сол шаруашылықпен айналысатын ең бірінші қоятын сұрақ ол арзан несие, арзан ақша. Егер де шаруаның қолында ақша болса, ол шөпті де сатып алады, жемді де сатып алады, жанар жағармайды да сатып алады, тыңайтқыш та сатып алады, басқа жағдайында жасайды. Ол егер де біз барлығын мысалы 47-50 түрлі субсидияға бөле беретін болсақ, нақты осыдан шаруаларға біз қиыншылық тудырамыз. Мен осыны 5-6 жылдан бері айтып жүрмін, керек болса тіпті бір 2-3 түрлі субсидияға шектелуіміз керек. Бірінші, арзан ақша ұзақ мерзімге 5 жылға 7 жылға дейін несие беру керек 1-2%. Екіншіден мысалы жанар жағармайды арзандату. Үшіншіден мал шаруашылықпен айналысатын азаматтарға, шаруа қожалықтарға ол мал азығын арзандату. Осы үш жол жет. Ал кооперативтерге келетін болсақ, ол жерде екі түрлі субсидия. Біреуі алатын жабдықтарға техниканың 50% құнын субсидиялау, арзандату. Екіншіден сол кооперативтердің өзінің мүшелеріне көрсететін қызметінің құнын мемлекеттің тарапынан төлеу. Осы 5 субсидияны артық керек де жоқ. Түсінікті, субсидиялардың тағы да қолды болмасына кепілдік беріле ме бұл заң жобасында? Қандай да бір алдын алынған ба? Әрине, мен жаңа айтып отырмын ғой, отбасылық шаруашылықтар отбасылық деп отырмын, қосалқы деп кішкене қиыншылатып қояды. Оларға тікелей субсидия керек жоқ деп есептеймін. Бүгінгі күнге дейін сол субсидиясыз-ақ өмір сүріп отыр, субсидиясыз-ақ өнімді өндіріп отыр. Кооперативтерді екі түрлі субсидияны жасау керек. Жаңағы инвестициялық субсидия, техниканың жабдықтарының бағасының 50% арзандату, одан кейін сол кооперативтердің көрсететін қызметінің бағасын өтеу. Осы екі субсидияны жасасақ, онда қосалқы шаруашылықтарға осы кооперативтердің көмегі қомақты болады да, салмақты болады да, отбасылық шаруашылықтарда дамиды. Түсінікті, көп рахмет. Құрметті көрермен, еске салайын, біздің сұрақтарға жауап берген ауыл шаруашылығы министрінің кеңесшісі Төлеутай Рахымбеков. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.